Сәлем, достар. Сендермен бұл мен Әлімжан. Достар, бүгін біз бүгінгі видеода үйімізді салып бітіргеніміз деп ойлаймын енді. Кешегі ана күнгі видеода бізге атты ашқан болатынбыз. Ал ана күні біз видеомызды бітіре алмай қойғанбыз, үйімізді бітіре алмай қойғанбыз. Ал енді бүгін видеомызға кеттік. Достар, мен 2 стактай ағаш алып келдім, міне. Қолымда бұл мен 8-9 стактай ағаш шығады. Өйткені бұл өте көп екен. Ал біз енді үйге кеттік. Достар, мен мына жақта үйдің екінші этажын салуды бастадым. Ана шетін салып қойдым. Кішкене 2 блок көтеріп. Міне көп лестница жасап алдым бағанағыдан. 2 стактай жетіп қалды деген ойдамын енді. Мына жақпен қайттым, мінекші. Так, мына жаққа қояйық. Міне иіс қоямыз. Ал біз кеттік. Достар, мен үйімнен мына жағын біттім, міне. Мынаны бүйтіп по полной айналдырып шықтым. Енді осы тағы да иіс шығу қажет. Айбай, мына жағын не қылып істедің? Мына жағын енді қайтадан алып тастау қажет болады. Айбай, ал енді біз кеттік қой, не істейміз? Кішкене видеоны енді ұзақ қылайын. Видео аз минут болып қалмасын. Достар, сосын каналға подписаться етуді ұмытпаймыз. Комментті жазыңыздар, колокольчикті да басып қойыңыздар. Мен салған видеомды сізге ең бірінші келетін болады. Сондықтан комментті ұмытпаймыз. Бүгін де бізбен Альма ойнай алмады. Альма кішкене ауырып жүр. Сондықтан ойнай алмай жүр менімен. Сондықтан мен өзім жақсы түсірейін дедім. Біз осы видеодан кейін біз атқа кететін шығармыз деп ойлаймын. Немесе зомбилармен шайқасатын шығармыз, эндермен тауып сөйтетін шығармыз деп ойлаймын енді. Ал біз кеттік. Достар, міне мен кешегі аттан алып алған светильниктерін қайтадан жасап жатырмын мына жаққа. Мен бұларды неге қою үшін алғам, неге атты? Қандай еді? Үшінші этаж ба сондай дей салайықшы. Осы жаққа қоя саламыз. Өйстіп. Зомбилар спавн етпес үшін мына бүкіл бит-бит қойып қояйық. Болды ғой деймін. Қазір осы видеодан кейін біз, осы видео деппін ғой. Осыдан кейін біз неге кетеміз? Біліп тұрғандарыңыз. Ей! Істей аламын ба десем. Атқа кетеміз, аттан біз. Атқа емес, қайта-қайта ат дедік қой. Неге кетеміз? Ат нетші? Осы жақта қаламыз, бірақ бұл ауылдан кішкене алыс жаққа кетеміз. Алыс жақтан бізге не істеу қажет? Зомбилармен қақалап. Анау кім? Зомби ма анау? Скелет қой анау не? Мен еркіме басқа да кіріп кетті ма демеймін бе? Алыстан ойнап жатқанбыз ба демеймін бе? Екеуміз. Міне, мен бағана көп лестница жасап алғам. Бірақ ұстап қалды. Не істеймін оны? Енді деп ойланып жатсам, өйстіп жасап шығамын енді. Айбай, ана жаққа басқа айдала қойып кетті ғой. Так, мына жаққа қоямыз. Мына жаққа, сен мына жаққа қояйық. Өйстіп қойып шығамыз. Каналға жазылуды ұмытпаймыз. 20 подписчикка не қыпты? 2 ақ подписчик қыпты. Так что жинап тастайық 20 подписчик. 50 подписчик жиналса, мен басқа да ойындарды ойнаймын. Енді комментке жазуды ұмытпаймыз. Не істейміз енді, не дейміз? Видео қызық болса, лайк басып, подписаться етуді ұмытпаймыз. Ұмытпай қой. Ал біз кеттік видеоға. Достар, біз атқа кеттік. Мен үйімді істеп қойдым. Міне қасымда шығайын. Оған ағаш әкелу қажет. Міне мынандай. Ана жағын бүйтіп қосамыз, мына ана шетіне әйнек қоямыз. Міне мына жағы да сондай. Оның арт жағы да сондай міне. Алып тастайық, мына жақтап мініп бұнда тастап кетіп қойғанша. Тез-тез алып алайық та. Біз атқа кететін боламыз. Бүгін тағы да атқа. Аттан мына соңғы золотом қапты, алтыным. Сол алтынмен біз не істейтін боламыз? Атын етші. Пиглиндермен саудаласатын боламыз. Ашылмайды екен ғой. Ивент так. Алтын жасай аламыз былай. Ше, қой, менімен қосылып келдің ба? Қой, өліп қалды ма, не істеді? Аяқ па? Кешегі жақ осы жақ екен ғой. Мен кішкене жай сөйлеп жатсам білмеймін, тамам. Ойбай, мына қайдан шықшы? Шықты. Шошып кеттік. Айбай, мына щитін сақтай алмайды екен ғой мен. Өліп қалмасам болды. Ой, отта екенмін қойшы, ей. Қош бұл. Айбай, қайттан мінем ба сосын? Өліп қалдым, мә. Біз енді видеоны бастаймыз. Пауза қоямыз. Достар, мен қайттан келдім мына жаққа. Мен газ өлтіріп тастап еді, содан соң дайындалып келдім. Садақ жасап аламын ба деп едім. Садаққа жіп жетпей қалады ғой. Осындай. Так, газ мында қойшы. Так, өзіне, айбай. Так, өзіне кетті ма? Так, өзіне атуға атсақ суға жетті. Дем бастаса бізге тимес. Тимесін. Так, өзіне. Өзіне оған өзіне кетіреміз. Маған тиген жоқ. Өзіне тиін деп қойшы. Өзі. Күшті, ал, так, мына кешегі скелет па? Кешегі скелет осы жақтан қайтпайды екен. Осы жақтан шықпайды. Айбай, лаваға түсіп кетпейінші. Мына жақта мынандай скелеттер өте көп екен. Дәл қасынан қалай-қалай байқамайсың сен? Так, өлтіріп тастаймыз. Так, есік итін мына жақта. Қасынан өтіп кетейік. Так, бізге мына жақ қажет. Ойбай. Осы жақты бізге зерттеу қажет. Кеше нақты зерттей алмағанбыз. Бізге не қажет? Так. Мына жақта мен болғанмын. Мына жақта уже мен құмдағым жатыр мұнда. Құмым, землям. Мына жаққа кеттік аты. Так, мынау алдымнан шықты ғой. Басы түссе екен. Дым түспейді ғой. Сүйегі де түспейді ме? Ойбай, мынау мына жақта ма? Так, екеу екен. Мә, түскен жоқ. Келе. Так. Айбай, мына щиттен не істей аламын? Так, бізге мына жағын қазу қажет. Айбай, ешкім атып атқан жоқ па? Так, мынандай жақта да мынау не? Мынау забор ма? Ойбай. Өте алмай жатқанымыз не? Мынау түсінші. Бәсе, енді өттік. Ал енді біз видеоға кеттік. Достар, мына жақтан алдына магма шығады ғой екі скелетпен, үш скелет. Қазір ғана оны өлтіріп тастадым. Не скелет қой ондай? Айбай, мынандайлар. О, мынандай түсті ғой, тез алып аламыз. Мен арт жағымда ма? Айбай, өлесің менен. Жабылға мына көктеп. Кел, шал, кел, кел. Айбай, айбай, щитім сынып қалды менің. Так, щитті ешкім жоқ екен. Так, мына екеуін өлтіріп тастауға тырысамыз. Ал біз видеоға кеттік. Айбай, достар, мына жақтан бүкіл жабылып кетеді ғой менде. Газ, ифрит, скелет, андай қап қара скелет басып түсіп қалатын. Айбай, бүкіл жабылды ғой маған. Мына жақтан алма шықпайды. Лавадан мына жақ көп қой, алма шықса бүкіл астынан. Так, мә, өлейін деп жазады ғой. Өліп қалсақ, өте жаман болатын еді, қайтадан не істеп. Так, мына жақтың жоқ екен, қайтадан келіп аштып болатын еді. Так, мына қолымды ұстап. Так, мына жақтан келіп, біз қай жаққа бақтық? Жаңағы тас алдымызда. Мына жаққа кеттік ата. Мына жақтан келіппіз ғой. Не істеп кеттім мен вообще? Тас анау ма, тас? Иә, анау тасымыз. Мына жаққа кетеміз енді. Бәсе, басым айналып кетті ғой, не істейтінімізді білмей. Айбай, мына жаққа уже үшке бөлініпті. Так, абай боламыз, сақ боламыз, сақ, сақадай сақ болу қажет. Ал біз кеттік. Ал, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Бүгінгі видео аз болса, кешіріңіздер. Өткен видеоны аз алу қажет болды. Ал бүгінгі видео бізде бітті. Давай.